Былтыр зейнетақы қорындағы қаражатты пайдалануға рұқсат етілгенде тұрғын үй бағасы күрт шарықтады. Алайда шешуге болатын жинақ қазақстандықтардың бәрінде бірдей бар деп айтуға келмейді. Салдарынан қазір көпшілік баспаналы бола алмай отыр. Тек соңғы бір айда пәтер бағасы 3%-ке өсті. Тұрғын үй қымбатшылығын тоқтату мүмкін бе? Осы орайда мемлекет қандай шараларды қолға алмақ? Бұл туралы біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Армысыздар, эфирде өзекті. Жылжымайтын мүлік саласының мамандары жүргізген зерттеу нәтижелеріне зер салсақ, Ақтау қаласында баспана бағасы 41%-ке өсті. Мәселен, былтыр мұнда бір бөлмелі пәтер 7-8 миллион теңгеге сатылса, қазір оның бағасы 11 миллионға жетіп қалды. Ақтөбе, Қызылорда мен Алматы шаһарларында да пәтер құнының өскенін байқауға болады. Бұл өңірлерде баспана шамамен 33-35%-ке қымбаттады. Өсім көрсеткіші 25%-ден асқан ел астанасы да осы рейтингте. Қазір шекарада құрылыс материалдары тиелген жүк вагондары тұр. Егер олар елге жеткізілсе, мәселе шешімін табуы мүмкін. Меніңше, баспана бағасының күрт қымбаттауы тоқтайды. Алдағы уақытта осы материалдарды өзіміз шығарғанымыз жөн. Елдегі баспананың басым бөлігін жеке компаниялар салады. Олар пәтер бағасын өз еркімен орнатуға құқылы. Үкімет өз тарапынан кәсіпкерлердің шешіміне ықпал ете алмайды. Оған тек мемлекеттік тұрғын үй бағдарламаларды енгізу арқылы әсер етуге болады. Биылдан бастап осы механизм бойынша салынатын үйлер жіті қадағалауға алынбақ. Мәселен, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мемлекет бюджетінен салынатын баспана құрылысының шектік бағасын орнатуды жөн көріп отыр. Аталған өзгеріс бюджеттік қаражат есебінен салынатын тұрғын үйлерге қатысты. Енді құрылыс бағасына шектеу қойылады. Бұл процестің орындалуы онлайн форматта қадағаланады. Жаңашылдық баспана бағасының шарықтауын болдырмауға бағытталған. Жоспарды жүзеге асыру үшін жауапты ведомство е құрылыс ақпараттық жүйесін іске қосты. Портал арқылы үйдің іргетасын қалаудан бастап, қолданысқа берілуіне дейін бақылауға болады. Жүйеге барлық құрылыс және сәулет органы қосылды. Техникалық бақылау реестрлері де осында тіркелген. Үйдің бастапқы жобасынан ауытқу болса, нысан қабылданбайды. Бұл жүйеге сараптамадан өткен жобалық сметалық құжаттар енгізілді. Порталда жалпы құрылыс сметасының шекті бағасы көрсетілген. Одан асуға болмайды. Е-құрылыс жүйесі арқылы барлық процессі цифрландырдық. Халықтың тұрғын үй мәселесін шешудің жолы бұлғана емес. Биылдан бастап үй кезегінде тұрған азаматтарға пәтерді жалға алу құнының тең жартысы мемлекет тарапынан төленетін болады. Қазір бұл тізімде бүкіл ел бойынша 590 мың адам бар. Бұл бағдарламаның операторы Отбасы банк. Айта кетерлігі, биылдан бастап үй алуға кезекке тұру Егов электронды үкімет порталы арқылы жүзеге асады. Назарларыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше.